бүгін астанада ауыл шаруашылығын цифрландыруға арналған форум басталады алқалы жиында инновациялық жобалар таныстырылады мемлекет басшысының төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері жолдауының негізінде қазір ауыл шаруашылығын цифрландыру көзделіп отыр оның ішінде аталған секторды жаңа технологияға негіздеу мақсаты тұр форумда осы мәселелер кеңінен талқыланады оған премьер министрдің орынбасары асқар жұмағалиев ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары арман евнеев пен IT бизнес құрылымдарының жетекшілері және сарапшылар қатысады